Атырауда бағалы балық түрлерін заңсыз аулап және тасымалдаған қарақшылардың жолы кесілді. Қолға түскен екі браконьердің моторлық қайығынан қызыл кітапқа енген ерекше қорғалатын 100-ге жуық бекіре тұқымда су маржаны тәркіленді. Барлығы 264 келі бекіре мен 22 келі қара балық. Каспийдің оң жақ жағалауынан ауланған күдіктілерді облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мамандары ұстады. Енді оңай олжаға кенелмек болғандар заң алдында жауап бермек. Ауыл тұрғындары екі азамат ұсталған кезде қайықта бекіре тұқымдас балықтары 92 дана бас құйрығы кесілген және бастары дара күйінде жатырды және 2 дана сана сазан балықтар. Тексеру барысында қайықтың ішінде 3 дана ау құралдары тәркіленіп алынды.